Білім байқауы аяқталды. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінде биология мұғалімдерін даярлау білім беру бағдарламаларының тобы бойынша Қазақстан Республикасының жоғары оқу орындарының студенттері арасында өткен пәндік олимпиада өз мәресіне жетті. Дәстүрге айналған білім байқауы биыл 15-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Пәндік олимпиадаға еліміздің жоғары оқу орындарынан келген 15 команда қатысты. Жас дарындар 2 күн бойы білімдерін дәлелдеп сынға түсті. Біздер әділ болғаннан ең ішінен, 15 команданың ішінен ең дұрыс, жақсы білімді бар балдар, жастарды қолдап соларды орын алуға шын ниетпен шешуге ұмтылдық. Солай шешіліп те білім жағынан жақсы білім көрсеткен, мысалы, осы Батыс Қазақстан университетінің командасы Өтемісов атындағы қазақтың атақты ұлттық педагогика университетінің студенттері, Қостанай университетінің студенттері, олар жан-жақты жақсы білім теориялық және практикалық жағынан білім көрсете білді. Тартысқа толы байқау 2 күнге ұласты. Пәндік олимпиада жекелей және командалық есепте өтті. Мыңнан тұлпар 100-ден жүйрік атанған қатысушылар қорытынды жиында марапатталды. Нәтижесінде командалық сында бас жүлдені Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университеті иеленсе, жекелей сында бас жүлде Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінен келген Мералы Жанна Бақтиярқызына бұйырды. Жанна аталмыш білім ордасының 3-ші курс студенті. Болашақта ғылымға бет бұрамын деп отыр. Жарыс 2 турдан тұрды, теориялық және практикалық турдан. Екеуі де негізі қиын болды мен үшін. Білмеймін, қатты қолау жаған едім. Негізі өзім оқушы кезімде қатысып жүргем, кішкене сенімді болдым, бірақ бәрібір де бұйырған деген нәрсе бар ғой. Бұйыра ма, бұйырмай ма деген қорқыныш болды. Мен 7-ші сыныптан бері биология пәні олимпиадасына қатысам, осы күнге дейін сол өзім дайындалып жүрмін. Бірақ универдегі мұғалімдеріме де рахмет. Университет бітіргеннен кейін ғылыммен айналысқым келеді. Назарбаев университетіне немесе шетелге тапсыруға ниет бар. Салтанатты кеш барысында барлық жоғары оқу орнына қатысушы сертификаттары табысталды, ал жеңімпаздар мен жүлдегерлерге алғыс хат пен сыйлықтар берілді. Айта кетейік, келесі республикалық олимпиада ережеге сәйкес жеке есепте 1-ші орын алған білім ордасында өтеді. Демек, 16-ші республикалық биология мұғалімдерін даярлау білім беру бағдарламаларының тобы бойынша пәндік олимпиада Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінде оздырылмақ. Салтанатты кеш концерттік бағдарламамен жалғасты.